Мақатаев. Мұқағали Мақатаев 90 жас, мәңгілік ғұмыр. Ақынмын деп қалай мен айта аламын, өлеңдер поэзия махаббатпен басталып, парасатпен аяқталуы тиіс. Осылайша ол адамдарды адал, мейірімді болуға, жас ұрпақты отанға деген сүйіспеншілігін тазалыққа тәрбиелеуге, туған жерін, ана тілін қастерлеуге, үлкендерді құрметпен, бейбіт уақытын, әр сәтін бағалауға шақырады. Мұқағали Мақатаев. Ғашықпын, ғашықпын, мен ғашықпын сол адамға. Мен болмасам болайын, сол аман ба? О, тәңірім, неткен жан қайрылмайтын? Жүрегі еттен бе, әлде қоладан ба? Ғашықпын, қайтып оны жасыра алам? Бір алтын оның әр тал шашы маған. Сағынайын, таусыла сағынайын, сағынышқа жаралған ғашық адам. Шарықтап қолым жетпес көкте күнге, ақ қанат құсым менің, кеткенің бе? Шарқ ұрып бар ғаламды шыр айналып, мәңгілік сені іздеумен өткенім бе? Сарайғайған сағынышты басып толып, бар үміт, бар сенімді шашып болып, өтермін сірә да мен бұл өмірден, мәңгілік қалармын мен ғашық болып. Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тілімменен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел дағы отауменен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұстауы күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан. Атырау, Алтау, Арқа, Алатауға.